Қайырлы таң, құрметті көрермен. Бүгінгі таңғы асымызды Гринланд демалыс орталығындағы Ақшатыр мейрамханасының бас аспазшысы Бекжанов Фарухтың мәзіріндегі өте дәмді тағамнан бастайтын боламыз. Бұл тағамның атауы шоколад фонданы деп аталады. Ал ол үшін бізге балмұздақ, шоколад, қант ұнтағы, какао, жұмыртқа, сары май, ұн, қант және тәтті таңқурай тұздығы қажет. Ең бірінші жұмыртқамызды алып жарып алайық. Жұмыртқамызды араластырып алғаннан кейін үстіне үлкен қасықпен қант қосып аламыз. Қантымызды жақсылап араластырып алған соң оның үстіне қант ұнтағын салып аламыз. Енді осының үстіне 2 қасық ұн және 1 қасық какаоны қосып аламыз. Еліндегі ең тәтті тағамдардың бірі болып саналады. Оның өзіне тән ерекшелігі оның сырты қатты болып піскенмен ішіндегі шоколадтың сұйық болып дайын болуында екен. Енді мұнда ерітілген шоколадты салып жақсылап араластырып аламыз. Дайын болған қамырымызды мынадай керамикалық кесенің ішіне пісіреміз. Ол үшін кесенің ішін сары маймен майлап, қант ұнтағын сеуіп шыққан жөн. Керамикалық ыдысымызға құятын қамырымыз жабыспау үшін осылай сары маймен кесенің ішін жабып шыққан жөн. Болған соң кесемізге дайын қамырымызды құямыз. Ал қамырымызды 210 градустағы пешке 7-8 минутқа саламыз. Төңкеріп алып, оны әрлеуге көшеміз. Әрлеу үшін үстіне балмұздақты салып, таңқурай тұздығын құйып шығамыз. Көрермен, шоколад фонданы дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын.